Қайырлы таң, құрметті телекөрермендер, арайлап атқан ақтандарыңыз шапағатын ала келсін. Армысыздар, көңілі кең, жаны жайсаң, қадірменді көрермендер, бүгінгі күндеріңіз тосын сыйларға, жағымды жаңалықтарға толы болсын. Бүгінгі күннің оқиғасы біздің болашағымыздың тарих екені анық. Өткенді бүгінгі күн биігінен жоғары бағаласақ, тарихтағы оқиғалар ұмытылмас еді. Я, өткен күн тарихте бабаларымыз бекер айтпаған, ес бол ендеше бүгінгі күніміз тарих бетінде қандай айтулы оқиғамен есте қалды екен, мұны атаулы күн айдарынан біліп алайық. Бүгін Албанияда ұстаздар күні. Албанияда ұстаздар күнінің 7 наурызда аталып өтілуінде ерекше мән бар. Өйткені бұл күні албан тілін оқытатын алғашқа ағарту мектебі ашылған болатын. Осыдан 13 жыл бұрын, 2005 жылы Парижде, ЮНЕСКО-ның штаб-пәтерінде қазақстандық танымал суретші Ерболат Төлепбайдың көрмесі ашылды. Қазақстан Республикасынан ЮНЕСКО жанындағы тұрақты өкілінің бастамасымен ұйымдастырылған бұл көрменің салтанатты ашылу рәсіміне Парижде тіркелген дипломаттар, Францияның танымал саясаткерлері мен өнер қайраткерлері, шетелдегі қазақ диаспорасының өкілдері, өнерсүйер қауым қатысты. Ал дәл 6 жыл бұрын елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстанда аналар күнін атап өтуді ұсынды. 5 жыл бұрын, 2013 жылы Air Astana акционерлік қоғамы мен Turkish Airlines компаниясы код-шерингтік келісім жасауға ниет хатына қол қойды. 5 жыл бұрын Лондонда қазақстандық суретшілердің жол айырғында атты экспозициясы ұсынылды. Ал осыдан 53 жыл бұрын Франция президенті Шарль де Голль Францияның НАТО құрамынан шығатынын хабарлаған болатын. 343 жыл бұрын ақын, жыршы, жырау, батыр Ақтамберді Сарыұлы дүниеге келді. Сонымен қатар 55 жыл бұрын олимпиада чемпионы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген спорт шебері, олимпиадалық ойындардың 4 дүркін күміш және 2 мәрте қола жүлдегері, КСРО-ның шаңғы спортынан көптеген мәрте чемпионы, 2011 жылы Қазақстанда өткен қысқа азиялық ойындарды ұйымдастырушылардың бірі, Көкшетау қаласының құрметті азаматы Смирнов Владимир Михайлович дүниеге келді. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендер бар болса, таң нұрлы болсын дейміз. Еспол, осы орайда мен сенімен пайдалы ақпармен бөліскім келіп отыр. Бананның пайдасы туралы естіп едің? Яқ, баян, банан жегенде адамның көңіл күйі көтеріліп, күйзелістен арылады деп естігем. Сонымен қатар, еспол, бананның ас қорыту жүйесіне де тигізер әсері пайдасы мол екен. Ендеше қадірменді көрермендер, пайдалы кеңес айдарына кезек береміз. Бағзы замандарда банан ертегі әлемнің жемісі деп саналған. Жесен қарның тоят, ағзаға берер пайдасы да мол. Калийге бай бұл жеміс қан қысымын реттеп, инсультке шалдығудың алдын алады. Сондай-ақ жүрек көктәмір ауруларына таптырмас дауа. Еуропа елдерінде мектеп оқушыларының таңғы және түскі ас мәзіріне міндетті түрде банан енуі керек екен. Аш қарынға банан жегіңіз келсе, жасылдауын таңдағаныңыз дұрыс. Сары банан асқазанға ауырлық түсіреді, себебі оның құрамында көмір сулары мөлшерден тыс көп. Халықтық медицинада бананнан жөтелді басуға арналған сусын жасалады. Бұл үшін бананды күштен өткізіп алыңыз. Үстіне қайнаған су құйыңыз. Қақырық шығарғыш бұл сусынды бірнеше күн қатарынан жөтел кеткенше қолдануға болады. Ал косметологтар үй жағдайында бананнан бетті ылғалдандыратын маска жасауға кеңес береді. Бананның жартысын ылысқа салып, езіп аламыз. Үстіне шамамен бір шай қасық лимон шырынын құямыз. Жақсылап араластырып болған соң масканы бетке жағамыз. 15-20 минут өткеннен кейін салқын сумен шайып тастау қажет. Бананды масканы аптасына бір рет жасап тұру жеткілікті. Ал енді бананның сақталуына қатысты бірер сөз. Жемістің бұлтыры 10 градустан төмен температурада тез бұзылып, тағамдық сапасын жоғалтады. Ұзақ уақыт сақтау үшін оны сабағынан бөліп алып, пальгамент алған абзал. Дәл осындай бананды 5 күнге дейін бұзбай сақтауға болады. Кеңесіміз кәдеңізге жарасын. Ер азаматтардың бізге сыйлық сыйлағаны секілді, қыз келіншектер де ер азаматтарға сыйлық дайындап жатады. Әдетте ер азаматтарға сыйлық жасау оңай болып көрінгенмен, таңдап кеп қалғанда бір тығырыққа тірелетініміз бар. Яқ, баян, көбіне ер адамдар әйел затына сыйлық сыйлағанды ұнатады. Бұл енді табиғатына сай деуге болады ер азаматтардың. Алайда ер азаматтар да өздеріне көңіл бөлгенде әрине қалайды. Осы сауалды қала тұрғындарына қойған едік, ендеше бірге тамашалап алайық. Ер адамға сағат или болмаса фартман. Көп жағдайда маған әтір сыйлайды, бірақ мен кітап сыйлағанды қалар едім. Керек заттарын сыйлаймыз. Аха. Универсиаден. Мысалы, ер адамдарға қандай сыйлықтар сыйлаған дұрыс? Туалетный вода. Жақсы көреді балаларымның. Аха. Туалетный воду. Сол шама келгенше, сол өздеріне керек заттарын сыйлаймын. Сыйлап көрмеппін.
Мен күнделікті қолданысқа қажеттер дүниелер. Сіз таныстарыңыздың есімдерін, телефон нөмірлерін, өлеңдерді немесе маңызды күндерді жиі ұмытатын болып жүрсіз бе? Соңғы кезде есте сақтау қабілетіңіз сыр беріп жүр ме? Есте сақтау қабілетін дамыту не үшін керек? Оны жаттықтыратын кез келді ме? Ендеше осындай маңызды ақпараттарды естен шығармау үшін не істеу керек? Оны алдағы пайдалы кеңес айдарынан бірге білейік. Ұмытшақтық тек қарттарға ғана тән, алайда соңғы кездері жастар арасында қазір естіген, қазір ұмытып жүргендер көп. Ғаламтор, теледидар, газет журналдарымен достарыңыздың еститін ақпараттың көптігі сонша адам артық мәліметтен қашып кетеді. Ондайда есте сақтау қабілетін жақсарту үшін ағзаны қажетті дәрумендермен қамтыған жөн. Адамның сана сезімін, жүйке жүйесін жақсартуға көмірсулардың оның ішінде жаңағы глюкозаның тезетін әсері өте зор. Глюкоза көптеген жеміс-жидектердің ішінде, оның ішінде қарбызда, қауында, жүзімде, және жеміс дәндерінде, және балда көп мөлшерде болады. Сонымен бірге аскорбин қышқыл, яғни С дәрумені, және Б тобындағы дәрумендер. Оларда адамның сана сезімін жақсартуға тигізетін әсер мол. Адамның сана сезімін жүйке жүйесін жақсартуға көмірсу арқылы оның ішінде глюкозаның тигізетін әсері өте зор. Глюкоза көптеген жеміс-жидектердің ішінде қарбызда, қауында, балда және жеміс дәндерінде көп мөлшерде бар. Сонымен бірге аскорбин қышқылы, яғни С дәрумені және Б тобындағы дәрумендер бұларда адамның сана сезімін жақсартуға тигізетін әсерге ие. Барлық дәрумендер адам үшін өте пайдалы. Олардың әрқайсының атқаратын өз қызметтері бар. Ең бастысы ағзаңызға қажетті дәрумендерді қандай тағамдардан алатыныңызды білгеніңіз жөн. С дәрумені көптеген жеміс-жидектерде, сәбізде, қырыққабатта, бүлдіргенде, картопта кездеседі. Ал енді Б тобындағы дәрумендер, олар мал өнімдерінде, яғни етте, сүтте, балықта мол. Ал егер сізге қажетті жеміс-жидектердің маусымы өтіп кетсе, оның орнын дәріханадағы арнайы қосымша дәрумендермен толтыруға болады. Бірақ мамандар дәрумендерді өзіні ішетін астың құрамында болғаны жөн дейді. Қонақ келсе, құт келеді дейтін халықпыз. Қазақ халқы қай ғасырда да өз қонақжайлығын жоймақ емес. Сөзіміз дәлелді болу үшін студиямызға жайғасқан меймандарымызбен таныс болыңыздар. Есбол, меймандарымыз жайғасты ма? Яқ баян, қонақтарымыз жайғасты. Біз өзімді күтудеміз. Алдымен көрермендерді қонақтарымызбен, меймандарымызбен таныстыра өтейін. Атырауда өтіп жатқан қазақ күресінен Қазақстан кубогында біздің жайығымыздың батыр қыздары қарсыластарына төтеп беріп өте тамаша күресті. Атап айтсақ, 57 кг салмақта Мақсотова Алия 2-ші орын, 63 кг салмақта Есенжанова Лаура 3-ші орын, ауыр салмақта Ахметжанова Мөлдір 3-ші орын алып, күміс қола медальдарды қанжығаға байлады. Балуан қыздарымыз келіп отыр бүгін бізде студияда, және жаттықтырушысы Шондыбаева Асылгүл ханым бүгін бізде студияда қонақта. Қош келдіңіздер. Қадірмен меймандар, студиямызға қош келдіңіздер. Таңғы көңілгелеріңіз қалай? Тамаша. Жеңістеріңізбен тағы да құттықтаймын сіздерді. Енді уақытымыз қысқа, сондықтан сұхбатымызға кірсек. Аталмыш додаға дайындықтарыңыз қанша уақыт бойы жүрді? Қанша дайындалдыңыздар? Жеңістеріңізге көңілдеріңіз толды ма? Әрине, жеңісімізге көңіліміз толды. Және де біз негізі бірінші орын күттік. Оған кішкене біздің неміз жетпей қалды, жаңағындай күшіміз, жаттығуымыз, может, бір жетті бір жерлерде моральдық, психологиялық жағынан моральдық да ошибка жіберген болармыз. Енді оны да біздер білеміз, мен өзім білем. Біз келесі жарысымызда барлығын түзеуге тырысамыз, келесіде бірінші орын аламыз деп сенемін қыздарыма. Осы жарыста 57-те Мақсотова Алия финалға шығып, финалда өзінің қарсыласы ақтаулық Файзола Анна менен күш сынасып, жартылай жеңіске ұтылды. Енді қарап, бәрін қара көрдік, қандай қателік жіберген өзі де білет. Енді келесте уәде берді, аха дейміз. Енді екінші қыза 63-те Лауры Есенжанов бүгін бір себептермен келе алмай қалды біздің немізге, сіздің студияңызға. Ол да өте жақсы тамаша күресті. Бұл деген Кубок Қазақстан ерлер және әйелдер арасында болған жарыс. Оған деген біздің қыздарымыз кішкене жастауда 98, біреуі 99, 90-шылы. Ол жерде бұрын әлем чемпионатына біздің сборный Қазақстанның қыздары үлкен-үлкен
әйел адамдар қатысты, жақсы спортсмендер. Жалпы палуан қыздарға лайықты көңіл бөлініп жүр ме жалпы ел тарапынан? Ел тарапынан енді біздің облысымыздың атынан әрине жарысқа жіберіліп, жаттығу жаңағы нелеріне дайындалуға біздің де оларда үлестерін қосып атады. Әрине облыстық спорт дене шынықтыру басқармасының атынан бізге да үлкен нелері бар. Көңіл бөлініп жатыр. Және екінші біздің федерация президентіміз Хаймен Есендиярұлы тоже бізге жақсы көңіл бөлет. Ол кісінің де көмегі бізге үлкен зор деп айталам. Және өзіміздің мен өзім жаттығатын жеріміз біздің ұлттық спорт мектебінің директоры да Мұрзағалиев Дастан Қадырұлы да бізге өзінің қашанда қолдап отырады. Қолдап отырады. Әрине. Жалпы біздің облыста бұл қыздар күресі кенжелеп қалған жоқ па? Басқа облыстарға қарағанда. Бізде да, бізде батыс бүкіл облыс бойынша негізі Батыс Қазақстан облысында қыздар кішкене аздау. Талмас азау. Өте қазіргі заманда қыз жинау бізге кішкене қиынға соғады. Бұрынғыдай емес, бұрын біз өзіміз күресіп жүрген уақытта қыздар көп болды қазір деген. Ондай көп емес, бізде қазір бір 10 шақты қыз бар. Бізге бір үлкен зал керек, бір осы өзіміздің орталықтан. Біз қазір ұлттық спорт мектебінде Асан ауылында жаттығамыз. Қыздарға кішкене алыстау, екі автобуспен келеді, күн салқында автобустар болмай қалады деген сияқты сондай жағдайларменен. Себептермен біздің қыздарымыз кішкене кешігіп қалады, келе алмай қалады, сондай-сондай жағдайларменен. Егер де бір орталықтан болса, біздің залымыз үлкен өзіміздің ойлаймын мен келет қыздарды бар нелері. Ынталары бар. Тек оның барлығы біздің облысымызда кішкене зал жағынан не қаралмаған бізде әлі. Үлкен бар залдар, именно біздің қазақша күрестің залы бізде не. Бірақ біз деген жаттығып жүреміз, жалғыз өзімізде емес, әр уақытта әр түрлі дзюдоның залына барамыз, самбының залына барамыз, солай-солай жаттығамыз. Енді жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, біз күресіп жүрген уақытта деп, енді қанша уақыттан бері жаттықтыру ісімен айналысып келесіз? Мен 2006-дан бері тренер болып жұмыс, жаттықтырушы болып жұмыс істеп келемін. Оған дейін өзіңіз түрлі додаларға қатыстыңыз, иә? Жетістікке жеткен шығарсыз, айтып отырсаңыз. Мен өзім самбо күресінен күрескенмін бұрын. Самбодан спорт шеберін атағын алдым. Содан кейін колледж бітіргеннен кейін Ақсай қаласы Бөрлі ауданына мені осы жақтан жіберді. Жұмысқа тренер жұмысын атқару үшін сол жаққа кеттім. 2006-дан бастап 2013-ке дейін Ақсай қаласында жұмыс жасадым. Алғашқы жұмысым Ақсай қаласынан басталды. Ол уақытта менде қыз балдар жаттыққан жоқ, кішкентай балдар жаттықты. Сол ең бірінші жетістіктерім мен балдардан басталды. Қазір атап өтсем, балдарымда бірталай Ақсай қаласында өткен жетістіктер, оларында жетістіктері көп. Қазір олардың бәрі уже үлкен жігіт, біреулері уже үйленіп, балдары, бала шағалары бар. Өзім ойлап қарасам, бір 12 жылдай тренер болып жұмыс жасап, жаттықтырушы болып жұмыс жасап келдім. Қазіргі уақытта осы Ақсай қаласынан ауысып, 2013-те осы ұлттық спорт мектебіне қазақша күрестен аға жаттықтырушы қылып сайлады. Қыздармен жұмыс жасап келем. Жұмысым ұнайды өзіме. Қыздарда жиналды сол уақыттан бастап. Қыздарым да өзіме жақсы тренеров жаттықтыру кезінде өздерінің айтылған тапсырмаларымды орындап, осындай үлкен жетістіктерге жетіп жатыр деп. Енді келесі жарыстарға жаттығу бастап кеткен шығарсыз. Қандай жарыстар күтіп тұр? Алда бізді енді спартакиадымыз бар, Қызылорда қаласында, және Азиямыз бар. Азия чемпионаты. Чемпионат Азиямыз бар. Осы биылдан бастап қыздарды қосып жатыр қазақша күрестен. Енді соған дайындық бізде басталады. Енді қыздарымызға қарай сөз кезегін бұрайық. Әлия, өзіңіз осы боз кілемде қашаннан бері жаттығып келесіз? Мен осы боз кілемде 12-13 жасымнан бастап
айналысып келем. Самбо, дзюдо, қазақша күреспен. Атап айтсам, тренерларым Венера апай, Құрманғазы ағай, және Нұрлыбек ағай да заниматься еттім. Қазір Асугүл апайда айналысамыз ұлттық ат спортында. Неше жасыңызда келдіңіз? 12-13 жасымда. Не себепті осы күресті таңдадыңыз? Не себепті басқа салайыңыз? Өзіме спорт саласы өте қатты ұнайды. Жүгірген, күш, жаттыққан жақсы көрем. Кішкентай кезімнен осы жаққа бет бұрдым. Сондықтан... Кімнің ықпалымен? Өзіңіз ба? Ата-анамның ықпалымен. Әкем себеп болды, негізі ең алға. Екеміңіз, ыңғайыңыз болғасын осы спортты таңдаңыз. Енді кім-кімге де алғашқы жеңісі ыстық, ең алғашқы жеңісіңіз есіңізде ме? Ең алғаш мен осы Жалпақтал ауылында өткен облыстық дзюдо күресінен бірінші орынды елендім. Жалпақтал ауылында облыс көлемінде. Одан кейін Талдықорған қаласына бардық, Қазақстанға призер болып келдім. Онда бірінші орын жоқ. Солай облыс Қазақстанды бағындырып келеміз. Әлі айналсамыз алда. Кешегі өткен жарыс жөнінде айта отырсаңыз, қалай болды? Ұйымдастырылу деңгейі. Ұйымдастыру деңгейі өте жоғары, жаттықтық, дайындалдық алдын ала. Қарсыластар енді бақ шабама, бап шабама деп айтып отырсыздар ғой. Әркім қалай айтам, оңай болған жоқ, ештеме де оңайлықпен келмейді ғой. Әрине. Сондықтан дайындық керек тағы да. Қателіктерімізді көрдік, жіберген қателіктерімізді дұрыстауға тырысамыз, дайындаламыз. Алда биік бағындырар биік белестеріміз әлі көп, иә, алда деп ойлаймын. Енді күрес барысында қыздарға қиынға соғатын бір әдістер бар ма? Шынымды айтсам, ондай кедергімен кездесіп көрген жоқ, жоқ деп ойлаймын. Ал енді осы аталмыш спорт түрімен айналысу үшін адам бойында басты қандай қасиет болу керек? Біріншіден қызығушылық болу керек, спортқа күш жігер болу керек, ынта болу керек, әр жаттығуды тез қабылдау керек деп ойлаймын. Мөлдір ханым, сізбен сұхбаттасақ, қай жасыңыздан бастап боз кілемге келдіңіз? Мен өзім 14 жасымнан бастап күреске келдім. Жаттықтырушыларыңыз, алғашқы жаттықтырушыларыңыз? Мен ең бірінші жаттықтырушым Арман Шыңғалиевич болатын. Содан кейін барып Қапсатов Азамат болатын. А қазір осы Асылгүл апай. Сізді бұл спорт түрі несімен қызықтырды? Бұл мен өзім кішкентай кезімнен балдармен күресіп қалғасын, сыртта қармен ойнағанда күрескесін, өзім қызықтым. Содан кейін осы Арман Шыңғалиевич деген мен, яғни туысқаным болатын, ол тренер болатын. Сол мені қызықтырып. Икеміңізді байқап, иә? Иә, икемімді байқап, сол мені шақырды өзіңіз алына. Содан бастап, мен 14 жасымнан бастап күресіп келем. Тамаша. Ал бұлай бос уақытыңызда немен шұғылданасыз? Бос уақытымда өзім суға түскен жақсы көрем, яғни жүзгенді, бассейндерге барам. Яғни салауатты өмір салтын ұстанасыз, иә? 14 жасыңыздан бастап айналысып келесіз. Жетістіктеріңізді айта отырсаңыз? Мен 14 жасымнан бастап, сол 4 ай өткеннен кейін менде облыс болған Ақсай қаласында, содан бірінші орын алдым. Облыс жеңімпазсыз? Иә. Содан кейін барып Қазақстан болатын, ол Қазақстаннан Оралда өткеннен 3-ші орын, Ақтөбе қаласында өткеннен 2-ші орын алып келем. Ол тек қана дзюдо күресінен. Ал қазір қазақша күрестен осы жақында өткен Ақтау қаласынан 2-ші орын алдым. Ол Атырау қаласынан осы 3-ші орын алдым. Керемет. Бәрекелді, жарайсыз. Әлі де жарқын-жарқын жеңістеріңіз алда деп үміттенеміз. Сіз үшін бұл спорттың артықшылығы неде? Ол қазақша күрес мен үшін, яғни бүкіл спорт қиын ғой, күрестер қиын, но бірақ маған дзюдодан қарағанда қазақша күрес қатты ұнайды. Енді палуан қыздардың жүріс тұрысы, сөйлеген сөзі, шаш сәндеуі кейбір кезде ерлерге ұқсап кетіп жатады. Жалпы сіздердің табиғи болмыстарыңызға әсер ете ме? Жоқ, көп біздер олай шашымызды қиып, ерлер сияқты болмаймыз, ондай бізде қыздар жоқ. Өзіміз айналысатын қыздар ондай емес. Бізде тек қана осылай жарысқа барғанда спорттық киім киетін болармыз. А былай, яғни классикамен жүреміз, былай айтқанда. Керемет, жарайсыздар. Енді болашақтағы жоспарларыңызбен бөлісе отырсаңыз. Болашақта енді
әлі де тренировка жасап, және жаттығу жасап, әлі де биік-биік шыңдарға жету. Асылгүл ханым, енді біздің бағдарламаның көрермендеріне арнап таңғы тілегіңіз болса? Құрметті көрермендер, таңдарыңыз сәтті болсын, күндеріңіз нұрлы болсын. Барлығыңызды спортпен шұғылдануға шақырамыз. Әрекелді. Біздің студиямызға келіп, уақыттарыңызды бөліп, сырлы сұхбатпен бөліскендеріңізге алғыс білдіреміз. Ажолтай жаңалықтарыңыз көп болсын, жеңіске жете беріңіздер. Рахмет. Әрқашан биік тұғырдан көріне беріңіздер. Біздің өнеріміздің, еліміздің атын әлемге танытып, үздік палуанның қатарынан көрінуге тілектеспіз. Әумин. Айтқандарыңыз. Ертеңгі күні бізді не күтіп тұрғанын, қандай тосын сыйлар барын ешкім білмей, дегенмен де астрологтарымыз бүгінгі күнге болжам жасап қойған екен. Олай болса, жұлдыз жорамал айдарына кезек береміз. Тоқты. Тоқтыларды бүгін өмір сынақтар күтіп тұр. Ешкімнен көмек күтпей, өзіңіздің күшіңізге сеніңіз. Себебі сіз әрбір жағдайдан қалай шығу керектігін өзіңіз ғана білесіз. Торпақ. Торпақтардың басқа адамдардан ерекшелігі өзін ренжіткен жандарға кек сақтамайтын жандар. Бүгін сіз олжалы боласыз, айыңыз онынан туады. Егіздер. Егіздер бүгін сізді тосын сый күтіп тұр, сондықтан дайын болыңыз. Бүгінгі күнді керемет көңілгемен қарсы аласыз. Жақын жандарыңыз сізді қолдауға қашанда дайын. Шаян. Шаяндар сезімге тез берілгіш жандар. Бүгін сізді қызықты көріністер күтіп тұр. Жұмыс, үй шаруасын ысырып, көңілді кешті күтіңіз. Романтикаға толы бақытты кеш сіздің бақытты сәтіңіздің куәсін айналады. Арыстан. Арыстандар үшін бүгін өте қолайлы күн. Туыстарыңыз, достарыңыз көмек сұраса, көмек беріңіз. Себебі сіздің қолыңыздан бәрі келеді. Бикеш. Бикештер үшін бүгін үйде болғаны маңыздырақ. Отбасында керемет жаңалық болады. Және сол жаңалықты бірінші болып сіз естисіз. Осы себепті өзгелерден сүйінші сұрауға дайын болыңыз. Таразы. Таразылар үшін сәтті күн. Әр жасаған ісіңіз, жұмысыңыз сәтті аяқталады. Сәрсенбінің сәтті күні сізге сәттіліктер сыйлайды. Сары шаян. Сізге бүгін ғашық болады. Бірақ олжан сезімін қалай етарын білмейді. Сол себепті бүгін айналаңызға көңілді жүзбен қараңыз. Сіздің жарқыраған бейнеңіз жаныңыздағыларға жылулық сыйлайды. Мерген, сізде қорқыныш сезімі бар. Қорықпаңыз. Сізді қорғайтын жанды бүгін кездестіресіз. Тек жандарыңыздағы жанашыр жандардың жан жылуын сезіне біліңіз. Тауешкі. Тауешкілерді бүгін біреулер алдамақ болады. Бірақ тауешкілерді алдау мүмкін емес. Ал ол алдаған жанды еш аямайды. Қанша дегенмен де адамнан қауіпті еш нәрсе жоқ. Әр қадамыңызды аңдап басыңыз. Суғыйғыш. Суғыйғыштарды бүгін керемет жаңалық күтіп тұр. Және бұл жаңалық сіздің болашағыңызбен тығыз байланысты. Балықтар. Балықтарды бүгін қуанышқа толы күн күтіп тұр. Көптен күткен досыңыздан хабар аласыз. Және ол жанмен кездесесіз. Бұл кездесу алдағы сәтті қадамдарға бастау болуы да ықтимал. Әр таңды бізбен бірге әуезді әнмен қарсы алатын көрермендеріміздің сүйікті айдарына кезек берсек. Олай болса, құлақтан кіріп, бойдалар әсем ән мен тәтті күй демекші. Әсем әнге кезек берейік. Бізбен бірге болыңыздар. Сен бізің жастықтың алауы.
Сүйкімді көрермендер, мінекей жерік уақыттың дәлдігіне бағынып, өздеріңізбен қоштасамыз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай, келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.